Жамбыл облысында COVID-19 вирусына қарсы ревакцинация науқаны қызу жүруде. Бірінші кезекте ревакцинация медицина мамандары, педагогтар, медициналық әлеуметтік мекеме қызметкерлеріне. Сондай-ақ 60 жастан асқан қарт кісілерге жасалады. Ревакцинацияның мән-жайын әріптесім Диана Орынбасар анықтап көрген еді. Сюжетті көріңіз. 22 қарашадан бастап Қазақстанда бұрын егілген азаматтар үшін COVID-19-ға қарсы ревакцинация бойынша егу науқаны басталды. Коронавирустан иммунды қорғанысты күшейту үшін вакцинаның бір үдеткіш дозасын алу керек. Естеріңізде болса, ақпан, наурыз, сәуір айларында тек қана бізде спутник болды ғой. Сол спутникке орай, спутниктен кейін 9 айдан кейін салып жатырмыз. Ешқандай ол ревакцинация келер алдында ешқандай анализ тапсырмайды. Әр адам өзінің денсаулығына орай келіп алып жатыр. Мамандардың айтуынша, үшінші доза векторлық вакцинадан соң 9 айдан кейін, ал инактивтендірілген екпеден соң 6 айдан кейін жасалады. Қазір қала емханаларында жүкті келіншектерге 12 жастан 18 жасқа дейінгі жас өспірімдерге және бала емізетін аналарға Pfizer вакцинасы да салынып жатыр. Вакцинаны өз еркімізден салып жатырмыз. Және де бұл вирусты вакцина арқылы ғана жоя аламыз. Болашақ осы жастардың қолында. Осы коронавирустың алдын алу үшін әр адам вакцина салдыру керек деп ойлаймын. Көпшілік білеміз, өзім келіп жеке баламды көріп тұрып өзім салдырғым келіп еді. Қазір көп вирустар жүріп жатыр ғой, өйткені вирустан қауіпсіз болу үшін өзім алып келдім. Жалпы вакцинацияға қоғам пікірі онала бастаған секілді. Себебі бізге кездескен бір қатар ата-аналар өз еріктерімен вакцина қабылдауға келген. Демек, бұл қоғамда ұжымдық иммунитет қалыптастыруда көмек берері сөзсіз. Сондай-ақ айта кету керек, ревакцинация жасатпағандардың ашық қосымшасындағы жасыл мәртебесі бір жылдан кейін өшеді. Ал қайта вакцина салдырғандардың жасыл мәртебесінің мерзімі ұзартылатын болады. Диана Орынбасар, Ғалымжан Есенбаев, Жамбыл Ньюс.